Assalamu alaikum dostlar. Міне бүгін сіздермен кепкен мрамор жабыстыру және оны қалай жабыстырамыз, қандай клей керек, клейдің түрлері, оны соны жасап жатқанда қандай қателіктерге жол бермеу керек, соның барлығын түсіндіріп өтеміз. Бізге бірінші стенаны, вообще ұзындығын өлшеп, дәл ортадан сызып алып, метрмен өлшеп, дәл центрді белгілеп аламыз. Одан кейін оны лазермен қойып, бірінші кепкен мраморды потолоктан 10 сантиметр төмен полдан примусты өлшеп алып, полдан стена сызып кесіп аламыз. Астын үстін, астына примусқа орын қалдырып, үстіне галтельге орын қалдырып кесіп аламыз. Екі кепкен мраморды жабыстырып болғасын, клейді аямай құю керек. Бұл клей пайдаланатын клей титан, фикс, таласстекло деген клей. Екінші оған қосымша клей плюс момент монтаж жидкий гвоздь. Сол екі клей пайдаланады. Негізі бұны установка жасамас бұрын бір күн алдым стенаны. Именно гибкий мрамор жабысатын түсті лувердің түсін иісі жоқ краскамен бір слой краскілеп алсаңыз жақсы ұстайды. Ортадағы гибкий мрамор деп аталады, шетіндегісі лувер деп аталады. Гибкий мрамордың биіктігі 2,80-де, ені 1,20, ал лувердікі 12 сантиметрге 3 метр. Бұның 15-тікті сантиметрлер бар. Видео пайдалы болса, каналымызға тіркеліп, лайк, комментарий қалдыруды ұмытпа. Сау болыңыз.